Бүгінде өзгенің емес, өзіміздің отандық кеспелерді дүкен сөрелерінен оңай тауып аламыз. Өндіріс Жамбыл облысы өңірінде орналасса да, Қазақстанның күллі аумағын аралап кеткен Рола 7 жауапкершілік шектеулі серіктестігінің кеспелері дәмі жағынан да ерекшеленеді. Қазірдің өзінде шағын зауытта тәулігіне 30 тонна кеспе дайындалады. Рола 7 жауапкершілік шектеулі серіктестігі азғана уақыт ішінде белсенді кәсіпорынға айналып отыр. Бұл қарқынды дамуының өзіндік сыры да жоқ емес. Мекеме басшысы Тұрсынбек Нұрбаев тәжірибесін наубайханадан бастаған. Ал 2012 жылы ол өзге мақсатта қолданылған ескі зауытты сатып алып, онда ұн өнімдерін шығаруды қолға алады. Бұған отбасы болып күш салады. Ал бизнесті жаңғыртуда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы алға тағы бір қадам жасайды. Жол картасы 2020 картасы арқылы 4% несие алдық. Несие алғанда 165 миллиондай несие алдық. Сол несиені алғанда оның ішінде айтып айтқанда 92 миллионы оборудование алып келдім. 92 миллионға, ал 35 миллион теңгесіне цехты салдық. Кәсіпкер аталмыш бағдарламаның шарапатын қазір еліміздегі көптеген кәсіпкерлер көріп отырғанын айтады. Біз сияқты кәсіпкерлерге бұлар 50% гарантия берсе, а жаңадан ашылған кәсіпкерлерге бұлар 80% гарантия береді. Сол жақсы да. И бір жылдай каникулы бар, основной долг бермейді, каникулы бар. Енді мен ойлаймын, жаңадан бастап кәсіпкерлерге бұл даму программасы өте қолайлы. Шағын зауытта қазіргі уақытта 150 адам жұмыс істейді. Жұмысшылар үш мезгіл тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Орташа жалақы көлемі 45-50 мың теңге. Мұнда кеспенің 14 түрі дайындалады. Және бір келі кеспенің бағасы 135 теңгеге шақ. Сегодня можно смело сказать, что бизнес Жамбыл. Бүгінде Жамбыл облысындағы бизнестің қарқыны шағын бизнеспен дамып отыр деп нақты айтуға болады. Және оның ішінде көбінесе ауыл шаруашылығы мен сауда-саттық саласындағы кәсіпкерлер көп. Ал біздің кәсіпкерлер палатасы бүгінгі таңда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 932 миллион теңгені құрайтын 123 жобаға қолдау көрсетіп отыр. Общую сумму 932 миллиона теңге. Біз мұны жаңадан ашылансық, қазіргі біз ета неге ресеймен неге келім шатқа отырып атырмыз. Қазір біз именно біз осы жаңа сықтан бұған біз етет. Қазір жаңадан пакет шығарып атырмыз, жаңадан именно соларын несіне арқылы. Қазір келім шартта несіне айына 9 вагон деп келісім шартқа жазады. Одан басқа тағы да жаңа айтқаным мынау. Саймен бірге қосылып, совместный компания аштық Ролаян деген. Ролаян өнімдерінде дәм татар уақыт алыс емес сияқты. Кәсіпкердің көздегені шетелдік әріптестермен отандық тауарды әлемге әйгілеу. Межеленген мақсат жолында барын салып отырған кәсіпкер бұл күннің де алыс еместігін айтып қалды.